Перед вами бой за пояс чемпиона WSUNATION. За пояс, дорогие друзья! Получал арбуза. Так, слева от меня боец в синем углу. Весовой такой 77 килограмм, рост 8 сантиметров. Ему 23 года. Мастер спорта по ММА. Мастер спорта по нога-грэпплингу. Мастер спорта по волейболу, победитель WF Pro Fight 14, 15 и 18. Профессиональный рекорд 6 побед, 2 поражения, 0 ничьи. Команда Амир. Тренер Махамов Сагын. Айбек Нахул Улу! Справа от меня боец в красном углу, весовой категории 77 килограмм, рост 180 сантиметров. Ему 21 год. Мастер спорта по джиу-джитсу, победитель международного турнира по ММА, серебряный призер чемпионата Таджикистана по грэпплингу, чемпион Таджикистана по джиу-джитсу, профессиональный рекорд 2 победы, 1 поражение, 0 ничьи, команда Рудоку, тренер Рачапов Хасан. Бехрузики Тохи! Бойцы в середину. Демек ки, нашел WF Pro Fight'ын уақытылу құру үшін болған Кармаш жана 77 килограмма чейінгі салмақ чембердікте Альбек Нарқұл Улу рингке жығарын жақшы. Білгеміз бұға чейінді жар салып келген жана Альбек Нарқұл Улу 23 жашта ал ММА ойынша спорт чевері нага грэплинг бойынша. Грэплинг бойынша жана Вали туда ойынша спорт чевері аттыралған ашында ле WF Pro Fight 14-15 жана 18-ші мелдештерінде женгішке жеткен Алибек Нарқұлұлы профессионалдық рингте 8 бетте шеткөру алтысында женгішке жетті екері женгілі ұзасын татқан ал азыр мелдештен шенімді баштағандағы бөріп тұрауыз Амир Прайд Амир спорт клубында Амашул машы келген спортшу Альбек Нарқұл Улу анын спорттық қайман аты жоқ. Тахири Бехрузи Таджикистандық 21 жаштағы спортшу салмағы 77 килограмм бойын ұзындығы 180 сантиметр джиу-джитсу бойынша спорт шеберчілігіне талапкер ел аралық ММА бойынша мышыл турнирдің жеңісшісі жана рестлинг грэпплинг бойынша Таджикистандың күміш байгесінен иесі ошондой эле 2015 жылы Таджикистандың джиу-джитсу бойынша жеңісшісі болгон. Демек мышыл партерде жерде өзін судағы балықтай сезі судағы толық ықтымал профессионалдық рингте 3 бетте шөткөрі екі рет жеңішке жетіп ері жеңіл өзасын тартқан Хасан Рачабовтың қол алдында Рудоки спорт клубында машыққан Тахири Бехрузи азыр Алибек Нарқұл Улына қандай қандай қаршылықты көрсетіні көздеп тұрғанындағы байқап көріңіз қаншадағы Алибек Нарқұл Улу мүлтіп соққы артынан соққы жолдап көріп жана өзінің бақтысын өзінің жеңішке болған ұмтыларын ұшыл жерден көрсеттігі дағы толығыменен ашығат байқаймыз ашыққан жоқ болысынша Алибек Нарқұлов өзін салқынғанды қармайды жана аның сенімділігін дағы байқап көріңіз қанша дағы Алибек Нарқұлов болысынша өзін салқынғанды қармап ошол мелдеште ғана көргісі келіп бали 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 чем бұғында Алибек Нарқұл Улу деп қарсыласының үстінен мелдесінің башында әлі
үстөмдүгүн жүргүзүп баштагандагы, соңунда дагы ушул ишенимди жеңишке жетүүгө бардык жагынан даяр экенин көрсөтүп койду. Тахили Бехрузи. Ушул Ашлашна каратагандай айламал ойлоп таундагы көрсөткөн жок болчу дагы ВФ Профайтын уактылуу курун Алибек Наркулулу Тагнат типиздин желекти коюп анын үстү сажга дагы кылып ушул жеңиши менен тең бөлүшүүгө даяр экенин дагы көрүүдөбүз. В этом бою техническим нокаутом в первом раунде за 3 минуты 6 секунд победу одержал Алибек Наркулулу. Жана мун тукмас менен жеңишке жеткен Алибек Наркулулун биз жеңиш менен куттайбыз. Кадырман мекендештер, бул ушул Лейлек районунун Исфана шаарында өткөн WF78 Pro Fight 33 мелдеши болду. Биз бардык жеңүүчүлөрдү аныктап алдык жана биз сиздер менен ушул жерден коштошобуз. Кызматыңыздарда мен Бакчар Кыдыралиев болдум. Кайрадан амандашканга чейин бар болуңуздар, спорттуу сүйүңүздөр жана спорт менен машыгыңыздар. Мындан ары дагы ушул мыкты спорттук берүүлөрдү НТ спорт телеканалынан көрүп биздин телеканалда кала бериңиздер. Амандашканга чейин.